мен исламға қалай кіремін бұл еңбекті шейх сархан дайындаған бірінші сұрақ исламға кіру оңай ма иә өйткені ол үшін дәнекер де арнайы рәсім де қажет емес екінші сұрақ исламға ертерек кіруім керек пе әлде сәтті уақыттың келуін немесе проблемалардың бітуін күту қажет пе исламға кіруді кешіктіру опат болуға алып келуі мүмкін өйткені сіз кез келген уақытта қайтыс болып кетуіңіз ықтимал сондай ақ исламға кіру бұл ұтылмайтын табысты сауда сондықтан да исламға қаншалықты ерте кірсеңіз соншалықты көп табысқа ие боласыз үшінші сұрақ исламға кіргісі келетін адам не істеуі керек ол тек әшшаду ала илаха иллалла уа әшхаду анна мухаммадан абдуху уа расулу яғни аллаһтан басқа құлшылыққа лайықты шынайы құдай жоқ деп куәлік беремін әрі мұхаммад оның құлы әрі елшісі деп куәлік беремін деп қос куәлікті айтуы қажет төртінші сұрақ ол куәлік қай тілде айтылуы керек адам қай тілде жақсы сөйлесе сонымен айтса болады әрі оны араб тілінде айту шарт емес бесінші сұрақ оны мағынасын түсінбей айтса да болады ма жоқ адам міндетті түрде оның мағынасын түсінуі оның мән мазмұнына сенуі әрі ол талап ететін нәрселерге амал етуі керек алтыншы сұрақ әшһәду яғни куәлік етемін деген сөздің мағынасы не оның мағынасы жүрегіммен бекітіп мойындаймын тіліммен айтамын және дене мүшелерімен соған сәйкес амал жасаймын жетінші сұрақ лә илаха иллаллаһ куәлігінің мағынасы не оның мағынасы аллаһтан басқа құлшылыққа лайықты шынайы құдай жоқ әрі мұхаммад аллаһтың құлы әрі елшісі деген куәліктің мағынасы не оның мағынасы ол оған құлшылық етуге болмайтын аллахтың құлы әрі оны өтірікке шығаруға болмайтын аллаһтың елшісі әрі осы куәлікті берген адамға оның хабарлаған нәрселерін шындық деп растау оның әмірлеріне бағыну ол тыйым салған және қайтарған нәрселерден тыйылу және оның сүннетіне ілесіп оны ұстану міндетті болады сегізінші сұрақ мен бұны жақсы түсіндім енді не істеуім қажет менің ізімнен әшшәду ала илаха иллалла уә әшшәду анна мухаммадан абдуху уа расулу яғни аллаһтан басқа құлшылыққа лайықты шынайы құдай жоқ деп куәлік беремін әрі мұхаммад оның құлы әрі ершісі деп куәлік беремін деп қайталап айтыңыз тоғызыншы сұрақ енді мен мұсылман болдым ба иә аллаһқа бүкіл мақтау бұл аллаһтың сізге деген ұлы мейірімінен оныншы сұрақ енді маған мұсылман ретінде нені өсиет етесіз аллахтан ол сізді өзінің хақ дінінде бекем етуін дұға етіп сұрауыңызды және өзіңізге осыда көмектесетін салиқалы жолдас таңдауыңызды және исламды білім алу арқылы оқып үйренуіңізді өсиет етемін он бірінші сұрақ ең жақсы дұға қандай бұл уа алла бізді тура жолыңмен жүргізе көр яғни ихдина сратл мустақим бұл дұға әл фатиха сүресінде келтірілген 12 екінші сұрақ ең оңай зікір қандай ең оңай зікір аллаһтың атымен яғни бисмилла ол мешітке үйге кіргенде және олардан шыққанда құран оқуға кіріскенде әжетханаға кіруден киімді шешуден дәрет алудан тамақ жеуден және сусын ішуден бұрын және басқа да орынды жағдайларда айтылады он үшінші сұрақ менің исламға кіруімнен бұрын жасаған күнәларымның үкімі қандай ислам одан бұрын жасалған күнәлардың барлығын өшіреді тек егер олар басқа пенделердің құқықтарына қатысты болмаса ғана өткені оларды өтеу және құқық иелерінің құқықтарын қайтару міндетті болып табылады 14 төртінші сұрақ мен ислам куәлігін айтқан соң не істеуім қажет сіз ғұсыл алуыңыз керек яғни толық шомылуыңыз қажет 15 бесінші сұрақ мен не үшін ғұсыл алуым қажет біріншіден мұсылман адам не үшін деп айтпайды алайда ол естідік әрі бой сұндық дейді екіншіден сіздің жаныңыздың тазарғаны сияқты тәніңіз де тазару үшін ғұсыл алуыңыз қажет 16 алтыншы сұрақ ендеше қалай ғұсыл алуым қажет жүрегіңізбен ғұсыл алуға ниет етесіз де деп айтып бүкіл денеңізді сумен жуасыз әрі ауыз бен мұрынды да шаю қажет он сұрақ ғұсыл алған соң не істеу қажет егер намаздың уақыты кірсе онда Аллақтың қалауымен намаз оқисыз 18. сұрақ намаз оқу маған қиын болмай ма өткені, онда мен білмейтін әрі түсінбейтін сөздер мен іс әрекеттер көп қой ислам бұл ауырлық діні емес керісінше ислам жеңілдік діні аллаһқа бүкіл мақтау әрі игіліктер тек одан ғана он сұрақ намазды қалай оқу қажет сіз намазды маған ілесіп оқысаңыз болады немесе намазды үйрететін таспаны қарауыңыз қажет сіз осы жолдаудың соңында келтірілетін сілтемелер арқылы сунна колледжінің сайты мен арналарында әр түрлі тілдерде дайындалған осындай таспаларды көре аласыз 20 сұрақ намаздан кейін не істеу қажет сіз исламның бес үркіні мен иманның алты тірегін оқып үйренуіңіз қажет әрі исламыңыз бен иманыңыз дұрыс болу үшін әрі қарай осылай жалғастыра бересіз 21 сұрақ исламды оқып үйренуім үшін маған қандай сайттарды насихат етесіз сауд арабиясындағы үлкен ғұламалардың және исламға шақырумен айналысатын ұйымдардың сайттарын насихат етемін 22 сұрақ мұсылман емес жақындарыммен қалай қарым қатынас жасауым қажет сіз олармен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам мұсылман еместермен қарым қатынас жасағанындай оларды тіліңізбен мінез құлқыңызбен және қарым қатынасыңызбен исламға шақыратындай етіп қарым қатынас жасаңыз 23. үшінші сұрақ бізде исламды қабылдағысы келетін кісілер бар бірақ олар өз отбасыларына мұны хабарлағысы келмейді олар не істеулері қажет исламды қабылдайтын адам бұл туралы әлдебіреуге хабарлауға міндетті емес өткені бұл оны мен аллаһтың арасындағы іс 24. сұрақ исламдағы ең жақсы кітап қандай ең жақсы кітап бұл қасиетті құран Өткен ол Аллах тағаланың сөздері 25 бесінші сұрақ құрандағы ең ұлы сүре қандай құрандағы ең ұлы сүре әл фатиха сүресі сондықтан да біз оны намаздың әрбір ракағатында оқимыз 26 алтыншы сұрақ құрандағы ең ұлы аят қандай құрандағы ең ұлы аят, аят әл курси 27 жетінші сұрақ құранды қалайша оқи алатын боламын құранды оқып үйрену арқылы және оны әл хузайфи және әл хусари сынды немесе басқа шейхтардың оқуын тыңдау арқылы 28 сегізінші сұрақ құранды қалайша түсіне аламын сіз оны атақты ғалымдардың тәпсір кітаптарын оқу арқылы түсіне аласыз 29 тоғызыншы сұрақ құранның тәпсірлерін қайдан таба аламын мен сізге мәдина қаласындағы құран басып шығару орталығынан іздеуді ұсынамын отызыншы сұрақ маған құраннан кейін не оқуды насихат етесіз мен сізге пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уасалам сенімді хадистерін оқуды насихат етемін отыз бірінші сұрақ хадистер бойынша ең жақсы кітап қандай хадистер жинақталған ең жақсы және ең дұрыс кітап бұл имам аль бухаридің сахих әл бухари хадистер жинағы мұсылман үмметі бұл туралы бір ауызы келісімде әрі үмметтің ұлы ғалымдары да оған разы болған мен сізге осы жолдаудың соңында келтірілген осы кітапты жүктеп алу сілтемелерін қарап шығуды насихат етемін отыз екінші сұрақ пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уасалам сүннетіндегі ең маңызды хадис қандай ең маңызды хадис бұл онда ислам иман және ихсан туралы баяндалатын жәбрейілдің хадисі 33 үшінші сұрақ мен исламды оқып үйренуге шамам келмейді деп қорқамын қорықпаңыз керісінше Аллахқа тәуекел етіңіз сонда аллах сізге ұмтылысыңызда көмектеседі Өткені дін жеңіл Аллах сізді өзі жақсы көретін әрі разы болатын істерде жетістікке жеткізсін әрі сіз біздің сунна колледжімізде онлайн әрі тегін оқи аласыз бұл үшін жолдауымыздың соңындағы сілтеме бойынша кірсеңіз болады әрі сөзіміздің соңында сізге пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи мына сөздерін өсиет өз етемін өзіңе пайда келтіретін нәрсеге ұмтыл Аллақтан көмек сұра әрі әлсіздік танытпабұлаллаһтан көмек сұра әрі әлсіздік танытпа Аллақтан көмек сұра әрі әлсіздік танытпа